Ал Британ сарапшылардың пайымдауынша Грекия еуро аймақтан шығуы мүмкін. Премьер-министр Кэмерон жағдайдың тым ушығып кеткенін айтты. Ал қаржы министрінің пікірінше гректердің еуро одақтан шығуы экономиканы мүлде құлдыратып жіберуден сақтап қалатын бірден бір жол. Гректердің басына үйірілген қара бұлт Британ экономикасына қалай әсер етеді? Тұманды Альбион мемлекетінің мүддесін қорғау үшін қандай шаралар қолданған жөн? Сауалдың жауабын шетелдік шолушымыз зерделеп көрді. Грек тағдарысы фунт стерлингті күшейтіп Британ экспортына әсер етті. Сондықтан үкіметтегілер жайсыз жағдайдың ұлттық экономикаға әсер етпеу үшін аянып қалмақ емес. Грекиядағы референдумның қорытындысы жарияланғаннан кейін үкімет басшысы Камерон Европа басшылары мен халықаралық валюта қорының несие берушілерімен келіссөздер жүргізді. Сондай-ақ премьер-министр депутаттармен кездесу кезінде жағдайдың тығырыққа тірелгенін жасырмады. Сондықтан саясаткерлерді ортақ бір шешімге келуге шақырды. Ұлыбритания еуроодақтың басты донорларының бірі, сондай-ақ Еуропа ірі тауар өткізу нарығындағы Альбионның басты серіктесі. Сондықтан бұл аймақтағы кез келген тұрақсыз жағдай ел экономикасына кері әсерін тигізбей қоймайды. Сарапшылар гректердің қарызын кешіріп шарттарды жеңілдету өзге мемлекеттерге әсер етеді деп жорамалдайды. Әсіресе жақында парламент сайлауы өтетін Германия, Испания сияқты мемлекеттерді айналып өтпесі хақ. Кейбірі Европа басшыларының ішінде ымыраға келуге құлықсыздар да бар дегенді айтады. Олардың пікірінше қарсыластары Ципрос бастаған үкіметтің беделін түсіріп өздерінің ығына жығылатын үкімет жасақтауды көздейді. Еуроодақ өкілдері барынша үнемдеу қағидасымен өмір сүріп жатқан португалдықтар мен испандықтардың мүддесін қорғап отырғандықтарын айтады. Бірақ менің ойым басқа. Егер Брюссель гректерге қойылған талаптарды жеңілдететін болса, аталған мемлекеттер қарсылық білдіреді. Оған қоса өздерінің де берешектерін сызып тастауды талап етеді. Брюссельдің қорқып отырғаны да осы. Европадағы ұшыққан мәселе оң шешімін таппаған жағдайда 2017 жылы өтуі тиіс. Референдумда ағылшындар Еуроодақтан шығу туралы шешім қабылдауда ғажап емес. The Welt неміс басылымының жазуына қарағанда еуропалықтардың басым бөлігі ағылшындардың еуро аймақта қалуын қалайды. Әсел Ауданбаева, Белла Құдайбергенова, 24 кезет, Лондон, Ұлыбритания.